бәріңізге ассалаумағалейкум қалташа шайдың зиян екені рас па қалташа шай осыдан 100 жыл бұрын шыққан алғашында ондақ шайдың сырты фильтр қағазбен қапталып сатылатын мұндай қаптаманың денсаулыққа зиян емес екені белгілі кейін шайдың сыртын қағазбен емес ас пластикпен қаптап шығаратын компаниялар нарыққа шықты қалташа шай зиян деген қауесетке де осы жағдай себеп болған 2006- жылы the new york times газеті пластик қалташамен қапталған шайдың зияны жайлы алғашқы зерттеу материал жариялайды осыдан кейін түрлі ғылыми зерттеулер жасала бастады зерттеулердің көбі қалташа шай зиян деп жанама деректер тапқанымен оның денсаулыққа қай жағынан зиян екенін толықтай дәлелдей алмады мәселен 2019 жылы Environmental Skions Technology журналында жарияланған зерттеуде ас қалташаны ыстық суға салғанда миллиардтаған ұсақ пластик бөлінетіні анықталған 95 градус бір кесе ыстық суда 11,6 миллиард ұсақ пластик пен 3,1 миллиард нанопластиктің бөлшегі шығатын көрінеді алайда мұндай ұсақ пластиктердің адамға қаншалықты зиян екені нақты анықталмаған ғалымдар шаян тектес жәндікке тәжірибе жасап көргенде олар мұндай пластиктерден қорғанып қашқанын байқаған бірақ адамның дәл өзіне тәжірибе жасалмағандықтан қалташашай адамға зиян деген қорытынды жасауда қиын Астық суға ас пластигін салғанда зиянды заттардың бөлінетіні белгілі болған айта кеткен жөн 40 градусқа дейін ысыған суды пластик мен контейнерге құйса да осындай зиянды зат бөледі ондай заттардың арасында формалин ацетальдегид және сурма бар суды 60 градусқа дейін ысытқанда зиянды заттардың мөлшері көбейетіні анықталған бірақ қалташы шайға эксперимент жасалған жоқ сондықтан белгісіз бір қызығы қағаз қалташадан жасалған шайдан осы осыған ұқсаған зиянды заттар бөлінетін көрінеді өйткені қағазды қатайту үшін оның құрамында эпихохлоропидин қосады ал бұл канцероген. 1990 мың жарияланған зерттеудің қағазды хлормен жуып тазалаған кезде қағазға диоксин сіңіп қалатын белгілі болды бірақ зиянды заттардың мөлшері адам денсаулығына әсер етпейді